еліміздің белсенді жастары және аса құрметті тілектес Исабайұлы. Мен осы жердегі Қазақстан тәрбие білім орталығының жас көшбасшысы боламын. Жалпы барлық көшбасшылардың атынан және де осы университеттің студенттері атынан арнайы өз шығармашылығынан үндеу жолдамақшымын. Мәңгілік ел, мәңгілік жер асыл байлық. Келмейді өткеніміз енді қайтып. Болашақтың нық тұтқасын ұстаған, мағжан сенген жастар бірге болайық. Бұл келешекте кемелді іс бастар да, үлгінеге көрсету үшін жасшанға, тау бесіктен, ата-анадан берілген ең бірінші тәрбие керек жастарға. Болашақта ғылым жолын қууға, құстай самға, көк аспанда ұшуға, екіншіден білім керек жастарға болу үшін президент те, ғалым да. 30 елдің қатарына кіруге, таңға жайып, қызық өмір сүруге, үшіншіден ұлтжандылық керек жастарға, патриот кім екендігін білуге. Өз халқыңды, өз ұлтыңды сыйлауға, намаз оқып, Аллаға көңіл бұруға. Төртіншіден иман керек жастарға, салтанатты, бейбіт отан құруға. Осы төрт қасиет бойымызға дарыса, еңселі ел болармыз, шетелменен жарыса. Азияда барысы Қазақстан, мәңгілік ел, қырандай самғар алысқа. Қазақ ұлттық аграрлық университеті бұл адамгершіліктің мың жылдық дәні егілген жастық шағымыздың мәңгілік мекені. Бұл менің университетім, бұл менің болашағым, бұл менің мақтанышым. Мен осы университетке түсіп, елімнің өркендеуіне, дамуына үлес қосатыныма шын жүрегіммен қуаныштымын. Және де басымыздан өткен жағдайды бәріміз бірге көтеріп, осындай артында достары бар, осындай қолдайтын жолдастары бар. Дидардың бүгін денесі бір аунап шыққан шығар. Бұл бәріміздің басымызға түскен жағдай. Біз барлығымыз біріксек, әлімжеттікті жоямыз. Біз бұл елде әділеттік орнатамыз.